Не істеп отырсың? Жұмақтан жер сатып отырмын, апай. Қаншадан сатып жатсың? 2000 теңгеден. Жаным, есіңізде ме ана бала жайлы айтқаным? Сенесіз бе, бүгін түсімде жұмақта жүр екенмін. Сондай ерекше сезім. Жұмақтан жер сатып отырған бала сен бе едің? Әкел маған да сат. Жақсы. Бағасы 100 триллион 235 миллиард тонна алтын. Ей, денің дұрыс па сенің? Кеше ғана әйелім 2000 теңгеге сатыпсың ғой. Әлде мені ақымақ қылғың келе ме? Ол ақшаны апай жұмақ алу үшін емес, көңіл табу үшін берді. Сіз әлде жұмақты осыншама арзан деп ойладыңыз ба? Жұмақ арзан да емес, қымбат та емес. Жұмаққа бару көңілді табумен болады. Біреудің көңілін бұзу мың қағбаны қиратудан да жаман. Мәулана.